Ауа райына қатысты мәлімет. Елдің солтүстік өңірлерінде күндіз плюс 1, плюс 6 шамасында болады. Алдағы 3 күнде солтүстік өңірлермен қатар орталық және шығыс аймақтарда да күн суытып жаңбыр жауады. Соңы қарғалы асады. Синоптиктер бүгіндері жер қатып, тұман түсетінін болжап отыр. Последние недели сентября обещают быть по-настоящему осенней. Қыркүйектің соңғы аптасында күздің салқыны сезіле бастайды. Оған суық антициклонның келуі себеп. Елдің солтүстік, орталық және шығыс өңірлерінде ауа температурасы нөлден төмендейді. Сондай-ақ алдағы тәуліктерде жел күшейеді. Оңтүстік батыс пен оңтүстікте дауыл тұрады. Ал оңтүстік және батыс өңірлерде күндіз ауа температурасы 15-23 градус аралығында жылы болады.